Kadirmendi jamaat her günde bir ayatta aytıp jatırmız. Bilgeniñizdi bugünkü aytatın ayatımız Bakara suresindeki ayat. Allah Ta'ala bulay dep aytat: Auzu billahi mineşşeytanirracim. İnnellezine amanu vellezine hadu vennasara vessabiina men amana billahi vel yevmil ahir felehum ecruhum inde rabbihim وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Расында иман келтіргендерге және Алла мен ақырет күніне сеніп ізгі іс жасалған насрани дінін ұстаушылар, яхуди дінін ұстаушылар, сондай-ақ сәби деген дінді ұстаушыларға Алланың алдында сый-сияпат бар және оларға ешқандай бір қорқыныш та, үрей де жоқ. Демек Allah'ın alında mertebeli adam boluu üçin şın Allah'a jäne paygambarga iman keltiru kerek. Qazirgi soňgy din bärimiz bilgenimizdi ol musulman dini. Mine osı dinni berik ustap Allah'a iman etu kajet, ızgı ıs jasau kerek. Tura solay İslam dini kelmey saldın. Mısalga Yahudi, yani Musa paygambarın izbasarlary eger paygambarlaryna senip ızgı ıs jasagan bolsa, onda olar da kümänsiz сый сыяпатты алады. Тура солай кейін Иса пайғамбар келген кезде соған иман етіп оған оны ұстанған кісілер де иншалла олар да жұмаққа кіреді, Алланың алдында сый алады. Ал енді пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам келген кезде барлық адамзат баласы осы дінге еріп пайғамбар саллаллаху алейхи уассалама иман етуі керек болады, Алланың алдында бір мәртебеге ие болу үшін. Әрине бәріміздің де түрлі сынақтар бар басымызға келген, түрлі ауыртпашылықтар бар, қиыншылықтар бар. Бірақ та адам баласы бірінші алдында қалай үлкен мәртебеге жетуді қандай іс жасау керек екен, не істеу керек екен, соны ойлау қажет. Сондықтан да Аллах субхана ва тааля айтады, расында Алланың шынайы діні ол ислам. Кімде кім басқа бір дінді іздейтін болса, жоқ басқа бір дінді мақсат ететін болса, ол қабыл етілмейді дейді. Және ол ақыретте қасірет шегушілерден болады. Сондықтан да бауырлар, қауметті жамағат, ағалар, міне дінімізді берік ұстайық. Ең бірінші біз Алланың алдында қандай дәрежедеміз, қияметте бізге қорқыныш болмасын. Бұл дүние қорқынышы бір күні өтер, бұл сынақтар бір күні өтер. Бірақ Алланың алдында ізгі мәртебеге еру үшін екі амал қажет екен: шын ықылас ниет, Алла Тағала деген иман, екіншісі пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның етегіне өте қатты ұстануымыз, жармасуымыз керек екен. Не осы екі нәрсені істейтін болсақ, Алла Тағаланың алдында үлкен абыройға ие болып, иншалла сый-сияпатқа ие боламыз.